Ойбай, я кел, түсіріп алайық қой. Мынау неме тас? Кәне, арабша жазылған қайда? Мынаны қара. Былай ғой. Мына, мына, о, Мына енді арабша не деп жазылып тұр? Білмейді, ешкім білмейді мынаны. Шөмекей, шөмекей руы. Шөмекей руы. Құдай өлі болып жүрмес. Шөмекей руы мінекей анық. Так. Так, мінекей мынау, міне, мына жерде уже мына с тар тар. Міне, көрдің бе, адам осындайда міне шатысасың. Мынаны неге былай былай нететін болса, мынау ш, ш я или с болу керек. Енді с болатын, ол былай болып түсу керек еді, бірақ оны былай салған. Я, оқи беріңіз. Сосын мынадан мына шөмекей ру дегенді мен анық оқып тұрмын. Қалған оқи бер, былай шамалы. Түсінгенді. Түсінгеніңізді оқи беріңіз. Тапа тап тайпасы. О, міне. Тай тайпасы, ер ар қазір бақа бақа. Бақашы. Баһадүр шығар. Бақашы дакалай тағы шақыру керек. Тарба тарба. Аю деп оқып жіберіңізші. Қаласаң көрді. А мынаны мен оқи алмадым, мынау нелері. Мен мына былай көрсетейін, мына қара тас. Тек әшейін тас. Қара тасқа жазылған. Қара тас. Ана үй салып жатқанда қалап Сіз жіберген. түсіріп алыңыз ертеңге, оқы тас. Үй салып жатқанда қалап жеп дейсіз бе? Шөмекей руы екенін мен Фундаменттен Фундаменттен шыққан ғой, фундаменттен. Мектеп салған ғой, ескі мектеп. Соны тастаған. Ескі мектеп. Ш Сонан тастаған. Шөмекей, міне, шөмекей руы деген анық оқып тұрмын мен енді. Дұрыс, дұрыс. Тайпасы деді қойдыңыз иә, мына үшінші. Шөмекей руы. Тайпасы деген келеді. Бірдеңе тайпасы, шөмекей руы деп тұр ғой. Сонда біреуге бір қойған құлпытас Қойған болып тұр ғой, иә? Енді мынандайды қойған ертеректе қояды ғой енді. Анда көп деймін, осындай тасқа жазылған. Қараша көп. Арабша жазылған ол Арабша білмейміз. жазылған көп. Құлпытас қой енді. Оны оқи алмаймыз. Көреміз ғой, көп ондай. Мынау да құлпытас есебінде ғой, бір бұзылып кетіп тұр ғой. Мынау табиғи тас қой, соны алағанда басқа ол кезде материал жоқ, өте ертеде болып тұр ғой. Сосын осыған жаза салған болып тұр ғой.